Соңғы ақпарат. Өткен аптада өңірге қарасты Шорнақалы округінде дүбірлі дода өтті. Ол Түркістан қаласы Шорнақалының тұрғыны, спорт шебері, мемлекеттік дәрежедегі жаттықтырушы, көптеген халықаралық спорт сайыстарында есімі шыққан Ерден Найманбаев қарнауды. Мерейлі мерекеде танымал спорт шебері 62 жасқа толды. Бала кезінен жанына спортты серік етіп, қазір ұстаз атанып шәкірт тәрбиелеп отыр. Сонымен қатар футболға да әуестігі басым еді. Толығырақ келесі бейнесюжетте тарқатамыз. Шорнақ елді мекенінің төл тумасы республика облыс биігін бағындырды, одан өзге халықаралық додаларда талайларды тамсандырғаны елесінде. Осының нәтижесінде үздік шәкірттерді баптады. Бұл сөзімізге Қанат Жақсылықтың классикалық волейболдан Алматының әйгілі командасының құрамында ойнап, жасөспірімдер арасында Қазақстан республикасының бірнеше дүркін чемпионы атанғаны елесінде. Біздің ерген деген спортсменімізді құрметтеп, осында түк қиналса да, сол басқа жерге білдірмесе де, соны түсініп, жұмыс тауып беріп, а ереке, сіз осы жерде тоқтамаңыз бұндайда. Одан да осындай көшеде өзіңіздің ауылдағы спортсмендерді тауып атсыз, дайындап атсыз Қазақстанға. Одан сайын біздің жас жігіттерді өсіп көтере беріңіз спорт жағынан, патриотизм деген нәрсе, біздің Қазақстанның туын Ерден Найманбаев жас кезінен ақ спортты жанына серік етті. Алғашында ауданаралық жарыстарда топ жарып жүрсе, бертінгеле облыстық бәсекелерде есімі шыға бастады. Қызылордалықтардың Марадона деген есіміне ие болды. Сондай ақ Қазақстан республикасы чемпионатына үзбей қатысып жүрді. Азия біріншіліктерінде де спорт шебері деген атақты еншілеп қайтқан. Жақын және ұзақ шетелдерге барып, біздің Қазақстанды және осы Түркістан қаласын және оның ішінде Шорнақты атын шығарып жүрген осы ерегенің біздің оразбайымыз. Бұл енді кешегі егемендік ел алғаннан кейін, еліміз егемендік алғаннан кейін біздің мемлекетімізге қажет бүгінде жалғыз осы мектеп қана болып қалған. Өйткені ол кезде детсад, клуб, басқа да әлеуметтік салалардың бәрі жабылды. Бірден бір бізге қажет дүниелердің бірі аурухана және мектеп болды. Қазір құдайға шүкір еліміздің өсуі өркендеуінің арқасында, экономикасының дамуының арқасында біздер осындай көркейіп жатқан жағдайымыз бар. Онда болса біздің құдайдың берген бізге берген несібесі және елбасымыздың жеткен жетістігі деп санауымыз керек. Оған тәлім тәрбие беріп жатқан асынан ойға жұмыс жасап жатқан осы ұстаздар қауымы. Біздің ерекеміз ол ұстаздардың қауымына кіріп, өйткені жүз жылдықты көру үшін ағаш егіп жатсақ, мың жылдықты көретін шаруастырып жатқан осы ұстаздардан да біздің ерек. Енді дүбірлі дода жайында аз кем ақпар. Жарысқа бірнеше командалар қатысты, олардың арасында нағыз мықтылар да бар. Мәселен, сайыс барысында бар өнерін көрсетіп баққандары көзге көрінді. Оларға жайылма жастар театрының өнерпаздары әсемінен шашу шашып өлеңнен өрне көрді. Олар сайыстың ашылу рәсімінің өтуіне сүбелі үлестерін қосты. Жарыстың өтуіне ұйытқы болған Ерден Найманбаевтың жетістіктерін жіпке тізер болса, Алматы қаласында Қазақстан чемпионатында 4-ші орын алды. Волейболдан Шымкент қаласында өткен жарыста 2-ші орынды алса, 2013 жылы Талдықорғандағы жарыстан 2-ші орын тұғырынан көрінді. Ақмарал Ғаниқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.